14 жасқа толған балаларға арналған. Қызылордалық дихандар үшін жақсы жаңалық. Облыстық кәсіпкерлер палатасының жедел араласуы нәтижесінде қазақстандық күріш экспортқа кедергісіз шығуда. Армысыздар, эфирде бизнес-бағдар хабары және оның жүргізушісімен Балдырған Мамен. Қызылорда облысының кәсіпкерлер палатасы кәсіпкерлер үшін сервисті қолдау компонентінің жүзеге асырылып жатқандығын хабарлайды. Кәсіпкерлер палатасының кеңесшілері офлайнда, онлайнда қызмет көрсетуге әзір екендігін айтқымыз келеді. Сервисіз Атамекен KZ порталы арқылы қызметтер онлайн негізде көрсетіледі. Сонда яқы қаламыздағы кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығында кәсіпкерлер және кәсібін бастағысы келетін азаматтар қызметтерді офлайн түрде алуға мүмкіндігі бар. Бәрімізге белгілі, еліміздегі төтенше жағдай жарияланған кезде кәсіпкерлер үшін сервистік қолдау онлайн негізде көрсетілді. Өзіне қажетті кеңесті кез келген кәсіпкер облыстық кәсіпкерлер палатасына хабарласу арқылы алып отырды. Енді төтенше жағдай аяқталған соң облыстық кәсіпкерлер палатасы кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығында кәсіпкерлер және кәсібін бастағысы келетін азаматтарға қызметті офлайн түрде көрсетуді бастады. Мамыр айының 4-нен бастап кәсіпкерлер палатасы Қызылорда облысында өз жұмысын офлайн форматта бастады, яғни клиенттер келіп те кеңес алды, бірақ алайда қатаң санитарлық талаптарды сақтай отырып, яғни маска тағып келу міндетті түрде, антисептиктің тұру, оның бәрі қатаң қадағаланып отыр. Онымен қоса жаңа қызмет түрлері де көрсетіле бастады деп айтуымызға болады. Бұған дейін бізде заңгердің қызметі, бухгалтердің қызметі, маркетологтың қызметтері көрсетілетін болса, жақын арадан бастап мінекей мемлекеттік сатып алу бойынша менеджер кеңесшісі келіп отыр. Онымен қоса алдағы уақытта отанымыздың тауар өндірушілердің өнімдерін өткізу бойынша менеджер кеңесші және электрондық цифрлық қызметтер бойынша менеджер кеңесші қызметтерін көрсете бастайды. Кеңес алушылардың саны бізде көп емесе азайған жоқ, себебі білесіздер, осы төтенше жағдай оңай тиген жоқ кәсіпкерлік субъектілеріне, әртүрлі қиын жағдайлар туындап жатыр. Мына жағдайдан қалай шығуымызға болады, немесе қандай кеңес бересіз деп те келіп жатыр. Енді алдағы уақытта несие алу да көбейін деп отыр, себебі мысалға мынау төтенше жағдайдың әсерінен зардап шеккендерге жеңілдетілген пайызбен несиелер берілейін деп жатыр. Оған жүгіну үшін бизнес план керек болады, оны алу керек. Сонымен қоса салықтық заңнамаларда біраз өзгерістер болып жатыр, біраз жеңілдіктер беріп жатыр. Қалай, қайда төлейміз деген сұрақтармен де біздің бухгалтер менеджер кеңесшімізге келіп жатыр. Мемлекеттік сатып алу сұрақтары бойынша да енді келіп кеңес алуларына болады. Кәсіпкерлер үшін сервистік қолдау компоненті бойынша арнайы мамандар кәсіпкерлерге және кәсібін енді бастауды ұйғарған азаматтарға бухгалтерлік және салықтық есептілігін жүргізу, сондай-ақ статистикалық есептілікті жасау, заң қызметтері, маркетинг сұрақтары бойынша қызметтер, мемлекеттік сатып алу сұрақтары бойынша қызметтерді тегін көрсетеді. Айта кетейік, кәсіпкерлер палатасының мамандары өз кезегінде кәсіпкерлерге салықтық жеңілдіктер, несиені төлеу мерзімін шегерту, уақытша жалақысы сақталмайтын еңбек демалысына жіберілген кәсіпкерлердің жұмысшыларына әлеуметтік төлем алу мәселелерінде кеңес беріп, сүйемелдеу жұмыстарын жүргізді. Қымбатты көрермендер, бизнес-бағдар хабарының бүгінгі шығарылымында біз карантин жағдайында мемлекет тарапынан кәсіпкерлерге қандай көмектер көрсетіліп жатыр, соның ішінде жеңілдетілген несие беру бағдарламасы туралы сөз қозғамақпыз. Біздің сауалдарымызға кәсіпкерлер палатасының жобаларды сүйемелдеу бөлімінің басшысы Мұрат Сұлтанғазыұлы Балабаев жауап береді. Мұрат Сұлтанғазыұлы, сәлеметсіз бе? Мұрат Сұлтанғазыұлы, осы жеңілдетілген несие беру бағдарламасының алғы шарттары қалай, сол туралы айтып өтсеңіз. Төтенше жағдай кезеңінде мемлекет тарапынан кәсіпкерлікті қолдау бойынша кешенді шаралар қабылдануда. Осы шаралардың шеңберінде шағын және орта кәсіпкерлікке жеңілдетілген несие беру бойынша бағдарлама іске қосылды. Бұл бағдарламаға шағын және орта кәсіпкерлік субъектілері, сонымен қатар дара кәсіпкерлер қатыса алады. Бұл бағдарламаның негізгі шарты жылына 8% бен бір жылға
несие береді, оған шектеусіз кез келген кәсіпкерлік қызметпен айналысатын субъектілер қатысалады. Салалық шектеу жоқ. Бұл несие айналым қаражатын толықтыруға беріледі. Оның ішінде тауарлар мен қызметтерді сатып алуға, шикізат сатып алуға, келісім шарттар бойынша міндеттемелерін орындауға, сонымен қатар ағымдағы шығындарды өтеуге, оның ішінде салық бойынша, жалақы бойынша берешектерді өтеуге жұмсауға болады. Жалпы бұл бағдарламаға республика бойынша 12 екінші деңгейлі банк қатысады, оның 8-інің біздің облыста филиалы бар, оның ішінде Халық банк, Сбербанк, АТФ банк, Банк Центр Кредит, Форте банк, Евразиялық банк, Жусан банк және ВТБ банк. Бұл бағдарламаға кімдер қатысады? Бұл бағдарламаға төтенше жағдайды енгізу салдарынан зардап шеккен шағын және орта кәсіпкерлік субъектілері және дара кәсіпкерлер қатысады. Қаржылық жағдайының төмендеуінің негізгі критерийі бұл өткізілген тауарлар мен көрсетілген қызметтердің көлемінің төмендеуі. Сатып алушылар тарапынан төлемдердің кешіктірілуі, қызметкерлердің штаттық санының қысқаруы жеңілдетілген несие алуға себеп болады. Бұл төтенше жағдай енгізілген кезеңмен оны тоқтатылғаннан кейін 2 ай ішінде бұл жағдайлар орын алуы керек. Осы үш шарттың біреуі орын алса, жеңілдетілген несие алуға мүмкіндігі бар. Жалпы бұл қаржылық жағдайдың төмендеуін дәлелдейтін бірнеше құжаттар бар, соның біреуі болса жеткілікті, оның ішінде басқару есептелігі, дебиторлық қарыздар бойынша үзінді, осы кәсіпкерлік субъектісінің қызметін тоқтатуы бойынша растайтын құжат, төтенше жағдай салдарынан зардап шеккендігін айғақтайтын құжаттар, ол басқару есептелігі, тауарларды өткізу туралы жазбалары, сонымен қатар дебиторлық қарыздар бойынша көшірменің үзіндісі, қызметкерлерді жалақы сақталмайтын демалысқа жіберу туралы өтініштері, сонымен қатар кәсіпкерлік қызметті тоқтату бойынша айғақтайтын құжат. Мысалы, біздің бас санитарлық, облыстағы бас санитарлық врач дәрігердің қаулысына сәйкес көптеген кәсіпкерлік нысандары жабылды. Осы қаулыда қаржылық жағдайын төмендететін айғақ болып табылады. Кәсіпкерлер аталмыш бағдарлама аясында қанша қаржы алуға мүмкіндігі бар? Яғни арнайы бір лимит қарастырылған ба? Бұл бағдарламада берілетін несиелердің лимиті қарастырылған. Дара кәсіпкерлерге бекітілген лимит 50 миллион теңге, заңды тұлғаларға 3 миллиард теңге болып бекітілген. Жалпы банктер тарапынан жеңілдетілген кезең льготный период каникул 3 айға дейін берілуде. Сонымен қатар бұл бағдарламада кепіл мүлік талап етіледі. Дегенмен де егер де кепіл мүлік жеткіліксіз болса, даму қоры арқылы несиенің 50%-на дейін кепілдендіру тетігі қарастырылған. Бағдарламаға қатысу үшін кәсіпкерлер қандай құжаттар тапсыру керек? Банктер талап ететін негізгі құжаттардың тізбегі мынадай: кепілгердің жеке басын куәландыратын құжат, құрылтай құжаттары, мемлекеттік тіркеу туралы куәлік, не тіркеу есебіне алғанын растайтын өзге құжат, қол қоюдың үлгілері және мөр бедерінің үлгісі мөр болған жағдайда, соңғы есепті жылдың қаржылық есептемесі, салықтар бойынша берешектің болуы немесе болмауы жөн растайтын құжат, басқа банктерде несие болуы болмауы туралы мәліметтер, кепіл мүлкі бойынша құжаттардың топтамасы және де жаңа айта кеткен қаржылық жағдайын төмендейтін растайтын құжат. Осы құжаттар банкілер негізі осы құжаттарды талап етеді. Сонымен қатар банкілердің өздерінің ішкі кредиттік саясатына басқа өзге де құжат талап етуі мүмкін.
Мұрат Сұлтанғазұлы, сұхбатыңызға рахмет, жақсы, сау болыңыз. Мемлекетіміз кәсіпкерлік саланы дамытуға барынша көңіл бөліп, кәсіп ашып, әрекет етемін деген адамға қолдау көрсетіп, жағдай жасауда. Тек енжарлық пен жалқаулықтан алшақтап, қолыңызды қимылдатсаңыз болғаны. Осы орайда қаламыздың тұрғыны Жұлдыздай Арыстанбаеваның еңбегі көпке үлгі. Өзінің ісмерлік өнерінің арқасында ол тіпті карантин уақытында да жұмысын тоқтатпай, қарамандағы адамдарын да жұмыспен қамтыған. Бүгінде еңбек етемін деген адамға кәсіптің түрі көп. Әсіресе, оң қолынан өнер тамған жандардың өз қолынан шыққан тауарларын саудалауына да жағдай жасалған. Біздің бүгінгі кейіпкеріміз Жұлдызай Арыстанбаева жастайынан ісмерлік өнерді жанына серік еткен кәсіби маман. Ол өзінің кәсібін 2011 жылы шағын тігін шеберханасынан бастаған. Алғашында киімдерді қайта өңдеумен айналысқан шебер бірте-бірте сәнді киім үлгілерін тігу, қыз жасауын дайындау, тапсырыс берушінің талғамына қарай перделер тігу, құрақ құрау сияқты түрлі ісмерлік жұмыстарын атқарады. Бақыттың кілті еңбекте демекші, шаршамай еңбек еткеннің арқасында Жұлдызайдың кәсібі өрлеп тағы бір тігін шеберханасын ашады. Карантинда біз қарап отырған жоқ, біз Құдайға шүкір. Біз Галатекс ұжымымен бірлесіп, маскалар тіктік осы жергілікті тұрғындарға. Комбинезондар тіктік мекемелермен байланыста болып. Осы тігіншілерім жұмыссыз қалған жоқ, барлығы жұмыспен қамтылып. Бізге үлкен көмек болды, қаражатымыз да осы. Қалтамыз томпайып, жақсы болып қалдық. Бірақ карантинда біз контакт болған жоқ, іште осы бірыңғай сол масканы тек сол заттарын тігіп шығарып отырдық. Жылдамдықпен күніге апарып, 1000-2000 дана тігіп, уақытылы апарып, уақытылы ақшамызды алып отырдық. Үлкен көмек болды бізге. Екі апта жабылып, іштің бәрін тазалап, ремонттап, қайта ашып атқан барысымыз бар. Міне қыздар қайта жұмысқа қайтып келіп, я қосылып жұмыс жасап жатырық. Енді қазір клиенттермен жұмыс жасап жатырық. Қазір ана цехта жалюзиіміз, жалюзи цех аштық. Одан кейін диван креслоларды, жұмсақ жиһаздарды өңдеумен, жасаумен айналысып жатырық. Лазер не цехіміз бар, лазермен кеспелер. Міне мына оюлардың бәрін солардан неғып жатырық. Жарнамалық әріптер кесеміз. Осы қаладағы барлық ательелермен перде тігетін және көрпе-көрпеше істейтін кісілердің барлығын оюларын ойып беріп жатырмыз. 18 адамды жұмыспен қамтып отырған кәсіп иесінің бұл бастамасын отағасы қолдап, отбасылық бизнеске айналдырды. Қазіргі таңда кеңейтілген Нұрай тігін шеберханасында жолдасы мен ұлдары бірігіп, жалюзи тігеді, жиһаздарды қаптаумен айналысады. Одан бөлек ағаш бұйымдарын өңдейтін және түрлі ою оятын лазер аппаратын алып, бүгінде кәсібін заманауи тұрғыда өрістетуде. Жұлдызай кәсіби маман ретінде тігіншілік кәсібін игергісі келетін қыз-келіншектерге қысқа оқу курстарын ұйымдастырып, оларға тігін өнерінің қыр-сырын үйретумен де айналысады. Осы атамекен кәсіпкерлік палатасы арқылы біз оқулар ашып, қазір тігіншілер мамандығын даярлап жатырық қысқа мерзімді. Онда да мысалға былтыр 40 шақты қыздар оқытып, осы шеберлігін арттырып жатыр. Кеше Далатексте мен қанша бір үйдің баласындай жұмыс жасастық, барлығын сол жерде кездестірдім. Әрқайсы өздері алып кетіп, жеке тігіп, әкеп өткізіп жатты маскаларын. Өте риза болдым қыздарға. Барлығымыз сол жерде кездестік тігіншілердің барлығы. Тігінші еңбек нарығында ерекше танымал, халыққа қызмет көрсету саласында шығармашыл мамандық. Одан бөлек заманның талабына сай еңбек ету табысқа бастайтын алғы шарттардың бірі. Осы орайда қала тұрғыны Айнакүл Райымбаева өзінің тігіншілік өнерін осы Нұрай тігін шеберханасында шыңдап, қысқа оқу курсын тамамдаған. Бүгінде ұлттық нақыштағы киімдерді, құрақ көрпешелер, қамзол бешпенттерді заманауи үлгіде тігетін кәсіби тігінші. Негізі былтырмен осы уақытта июль айында миға осы жаққа оқуға келгенбіз Сабиз арқылы атамекен корпорациясының несімен нұсқауыменен. Содан үш ай оқып осында жұмысқа қалдым. Негізі бұрыннан да тігемін ғой өзім, анау мынау тігіс тігемін ғой, үйден әйел болғасын, бала шағам бар дегендей, төсегім бар дегендей ондай тіге беретін. Ол қол машинам бар тұғында, сол қол машинамен тіге беретінмін. Сол жаққа келгеннен кейін енді тігіннің қыр сырын уже біле бастадым ғой. Одан да басқа тігістер бар екен. Жаңа білетінің 9, білмейтінің 99 деген бес пе қазақ.
сонысынан не қылып, қызықтым, оның сайын әрі керек екен нәрсесін, сосын қай, балашағым өсіп келеді, қазір қыз жасау деген бәрі жақсы нәрсе ғой. Сосын мен шамалы-шамалы өзім ыңғайымды білдім қазақыға. Сонымен осыған бет бұрдым қазақыға, көрпе-төсек құрақтарды, өшеде тігетін қыздар болды, солармен сөйлестік, олардан білмейтінімді сұрап алдым. Көшерде, сонымен жетілдірдім ғой жаймен-жаймен, оқу мен практика арасында. Үш айым босқа кеткен жоқ. Оның үстіне біз оқу біткеннен кейін грантты ұтып алдық. Грантқа ақша беріп, өзім машина, нелерімді, керек құралдарымды сатып алдым. Ол үйімде тұр. Үйімде тұр, оны мен өзім үйде де істей беремін. Жұлдызай Арыстанбаеваның шеберханасында қысқа оқу курсын оқып, осы жерде жұмысқа қалғандардың бірі Қасымхан Төлеген. Ол бүгінде лазер аппаратымен жұмыс жасап, ұлттық нақышта оюларды ояды, түрлі жалюзи перделерді тігумен айналысады. Кәсіпкерлер палатасының кеңесімен осы Нұрай шеберханасынан жалюзи оқуын оқып шықтым. Қазір осы жалюзидің барлық түрлерімен айналысып жатырмыз. Және алдағы уақытта өзіме цех ашып, әрі қарай жұмыс жасауға құқылымыз, ниетіміз бар. Жалюзидің дени ноч, рол штор, және де вертикалды, горизонталды, және де тағы да басқа түрлерін, барлық түрлерін жасап жатырмыз. Алда уақытта тағы да басқа да түрлерін қосып, Алматы мен Шымкентпен тікелей жұмыс жасайтын боламыз. Еңбекті жанына серік етіп, кәсібінің нәсібін көріп отырған Жұлдызайдың алдағы жоспары да айқын. Қиын уақыттар қашанда жаңа мүмкіндіктерді тудырады. Өзінің іскерлігі мен кәсіби шеберлігінің арқасында жұмысын жандандырып, бизнесін дамытқан жандардың әрекеті көңіл қуантады. Сіздер де өз кәсіптеріңізді ашқыларыңыз келіп, бірақ қалай бастауды білмей жүрсеңіздер, өздеріңізге кәсіпкерлер палатасының кеңесшілері қызмет көрсетуге әзір. Бай болу үшін кәсіп керек, ал кәсіп болу үшін бизнес сауаттылық қажет. Әрдайым ізденсе болайық. Келесіде жүздескенше.